Соңғы 4 айдың ішінде өңірімізге жалпы сомасы 32 миллиард теңгенің индексіз инвестициясы тартылған. Биыл кәсіпкерлікті қолдау картасы аясында облысымызда алтын қалайы өндірісі, саңырауқұлақ өсіру сынды 7 жоба іске асырылады. Сондай-ақ тоқтап тұрған 6 кәсіпорынның тамырына қан жүгіреді. Нәтижесінде қосымша 650 жұмыс орны құрылады. Бұл туралы аппараттық кеңесте айтылды. Жиналыс өңірге инвестиция тарту тақырыбынан басталды. Облыс әкімінің орынбасары Ратмир Ахметовтың сөзінше, кәсіпкерлікті қолдау картасына енген 36 жоба кезең-кезеңімен іске қосылуда. 2019 жылға дейін өңірде жаңа зауыттарды ашып, мыңдаған адамды тұрақты еңбекпен қамту жоспарда бар. Әзірше солтүстік Қазақстан облысы индустрияландыру картасы аясында азаматтарды жұмыспен қамту көрсеткіші бойынша республикада көш соңында. В текущем году мы планируем 7 проектов. Үстіміздегі жылы 7 жобаны жүзеге асыру көзделген. Айырта ауданда қалайы, Есіл ауданда алтын өндірісі іске қосылады. Қазіргі таңда кәсіпорындарды жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, технологиялар жетілдірілуде. Бұдан өзге аймағымызда құстың қиынан биоэтанол өндіру, қозы-құйрық саңырауқұлағын өсіру және қант қызылшасын өңдеу зауыты сынды ауқымды жобалары бар. Алдағы уақытта өңірімізге Қытай мемлекетінен бизнес қауымдастық өкілдерінен құралған делегация келеді. Олар келешекте облысымызда бидай, қой және үйізді әрі қара терісін өңдейтін зауыттар ашуды жоспарлауда. Өңірге тартылған инвестицияның 78% техникалар мен қондырғыларды сатып алу есебінен түседі. Әлі де болса шағын және орта бизнестің дамуы баяу. Облысымыздағы 5 аудан инвестиция тартуда белсенді емес, деді Құмар Ақсақалов. Идея көп, бірақ оны жүзеге асыруға құлшыныс жоқ, жұмыс жүйеленбеген. Қыруар қаражат салынған жобалар келешекте барлық шығындарды ақтау керек. Шекі жобаларды қайта қарап, қателік кеткен тұстарды түзеңіздер. Барлық басқарма басшыларына инвестициялық жобалар әзірлеуді тапсырамын. Біз мемлекеттік жекеменшік серіктестік механизмдерінде тиімді пайдалануымыз керек. Құмар Ақсақалов тұралап қалған кәсіпорындар бойынша жол картасын әзірлеуді тапсырды. Биыл ағаш өңдеу, кірпіш, темірбетон бұйымдарын шығару, құс фабрикасы, ет комбинаты мен жемазық цехы сынды барлығы 6 өндіріс ошағының жұмысы жанданады. Везде нужны инвестиции. Аспан асты елінде қалтасы қалын инвесторлар көп. Бізге оларды басты назарымызға алып, өңірге қаржы құюға көндіруіміз керек. Бізге индустриалдық аймақтар үшін жаңа жер телімдерін бөлудің қажеті бар ма? Одан да тұралап қалған кәсіпорындар базасында қаңырап бос тұрған ғимараттарды қайта қалыпқа келтіріп, өндірісте пайдаланыңыздар. Бұл іске қала әкімін тартыңыздар. Бейінді басқарма басшылары ай сайын инвестиция тарту бағытында болып жатқан өзгерістерден өңір жетекшісін хабардар етуі тиіс. Аймақ басшысы кәсіпкерлікке қатысты мәліметтердің бәрі қолжетімсіз деді. Интернет кеңістігінде жер телімдері, бизнес ахуал, мемлекет тарапынан көрсетілетін жеңілдіктер жайлы ақпаратта, жергілікті бизнесмендерге, шетелдің қалталы азаматтарына бірдей қолжетімді болуы тиіс. Мағлұматтарды шет тілдерінде де жариялау маңызды. Сондай-ақ аппараттық кеңесте әлеуметтік төлемдер туралы сөз қозғалды. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.